Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда жадыра Жандарбек қызы. Өткен демалыс күндері Жәңгірхан көшесі жолдары қайта жаңғыру жұмыстарына байланысты жабылғаны бәрімізге мәлім. Осыған орай құс фабрикасы Зашаған қазақ ауылы тұрғындары қала орталығына Деркул кенті арқылы қатынауды. Алайда ертеңгілік пен кешкілік Зашаған мен Деркул айналма жолында көп қозғалыстың салдарынан кептеліс көбеюде. Осының салдарынан жол апаты оқиғалары да орын алуда. Бүгін таңертең осы айналма жолда газель маркалы көлік апатқа ұшырады. Куәгерлердің айтуы бойынша көліктер бір-бірі тығылысып, газель көлігі жолдың жанына аударылып кеткен. Абырой болғанда оқиға орнына өрт сөндіру қызметкерлері, жол патрульді полициясы және жедел жәрдем көмегі дер кезінде жетті. Ал зардап шеккендер туралы әзірге мәлімет жоқ. Хабарымызды жалғастырамыз. Орамал төңірегіндегі дау толастар емес. Өзін зайырлы деп мәлімдеген біздің елде бүгінде осы мәселе әлі өзекті. Естеріңізде болса, осыдан бірер ай бұрын ел президенті бетін тұмшалап, қараға оранғандар мен қысқа балақтыларға шара қолдану керектігін айтқан болатын. Десе де, түйткілді мәселе түйіні тек бұған ғана тіреліп тұрған жоқ. Биылғы оқу жылында орта мектептердегі оқушы қыздарының орамал тартуына да қатаң тыйым салынуда. Бұқара көкейінде туындаған сан сауалға аналар кеңесі де қызығушылық танытып, кезекті отырыста осы сұрақ кеңінен талқыға түсті. Толығырақ арна тілшісі баяндасын. Қоғамда қызу талқыға түскен орамал мәселесі шешуін таппай тұрған сауалдардың бірі. Осы тақырып төңірегінде ой бөлісіп бірлескен шешім табуға ниеттенген облыстық аналар кеңесінің мүшелері мен дін істері білім басқармасы мамандары дөңгелек үстел үстінде бас қосты. Жалпы зайырлы елде ешкімнің діни көзқарасы мен ұстанымдарына шектеу қойылмайтыны мәлім. Алайда елімізде соңғы кездерде орын алған лаңкестік әрекеттер мен дін атын жамылған террористік топ қылмыстары салдарынан билік басындағылар осы жатағым мен күресті мектеп жасынан бастап дінге бет бұрғандардан бастады. Әуел бастан арнайы заң қабылданып, барлық орта білім беретін білім ордаларында бірыңғай мектеп формасы белгіленді. Әкімшілік құқық бұзушылық жөніндегі Қазақстан Республикасының кодексінің 410-ші бабында осындай ата-аналарға жаңағы нақты жауапкершілікте артылған, яғни айыппұл белгіленген. Енді ең бастысы біз мына нәрсені түсіну керекпіз. Біздің еліміз бұл зайырлы мемлекет болып табылады. Жалпы дінге байланысты елдердің діни немесе зайырлы болып бөлінетінін ескерсек, осы Қазақстанда зайырлы құндылықтар нақты насихатталады. Сол себепті білім беру мекемелерде бұлар зайырлы мекемелер болып табылады. Яғни біз зайырлы елде тұрғаннан кейін зайырлы қағидаттан ұстануымыз керек. Сала мамандары мәселенің төркіні тек орамалда ғана емес дегенді айтады. Аналарымыз да, әжелеріміз де басынан тастамай таққан ақ жаулықтың дауы тек мәселенің бер жағы ғана. Түптеп келгенде адамның жүрегіне орнайтын діни түсінік дәстүрлі дінімізге, ұлттық сенімімізге қайшы болмауы тиіс. Жиынға қатысушылардың да айтпағы осы. Потом начинают убеждать этих людей. Вот этот вопрос сейчас на сегодня актуальный вопрос. Потому что сейчас мы где-то здесь как пожар здесь тушим, потом опять нам уходит. Вообще вот это миссионеры, которые работают у нас, есть такие миссионеры? Ал мектептерде орамалдан бөлек қысқа белдемше киюге де боянуға да рұқсат жоқ. Демек, бұл тек дін өкілдерін шеттету емес дейді басқосуға жиналушылар. Десе де жаулықты қыздарды талқылап, діни мәселелерді өздерінше топшылау үшін де діни сауаттылық керек. Бүгінде бұл мәселелермен айналысатын мамандар бар. Атқарылып жатқан жұмыстар да аз емес. Теолог мамандар бүгінде бұл сауалдарды өз қолдарына алып, аудан ауылдарды аралап түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Бұл тек қана діндар адамдардың құқықтарын шектелуі деп қабылдамау керекпіз. Бұл жалпы қоғам үшін ортақ қағидалар. Яғни азаматтарға, діндар азаматтарға осы тұрғыдан түсіндіру керекпіз деп санаймыз. Шашал десе бас алатын атқамінерлер елбасымыз айтпақшы, жатағымен күресеміз деп ата дінімізбен күресіп кетпесе болғаны. Қуанар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Александр Грабаров, ТДК Хрекатиярнасы. Қазақстанда міндеттелген сақтандыруды енгізу қарастырылуда. Бас банкир Данияр Ақышев үкіметтік селекторлық режиміндегі отырысында Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне сақтандыру және сақтандыру қызметі мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын таныстырды. Заң жобасында Қазақстанда міндеттелген сақтандыруды енгізу көзделген. Көптеген елдердің тәжірибесі дәстүрлі міндетті сақтандырудан міндеттелген сақтандыруға өтіп көрсетіп отыр. Мысалы, Францияның заңнамасы міндетті сақтандырудың 104 түрі бар. Оның ішінде 4-теуі оғанда дәстүрлі міндет сақтандыруға келеді. Қалған 100 міндеттелген сақтандыру, дейді Ақышев. Сақтандырудың артықшылығы жайында Әселім Әбілдейінова баяндайды.
Сақтандыру қызмет түрлеріне бүгінде сұраныс өте төмен. Соңғы 10 жылдағы көрсеткіште сақтандыру сыйақыларының көлемі жалпы ішкі өнімнің 1%-нан да аспайды. Бұл орайда біз дамыған елдер тұрмақ, көрші елдерге де ілесе алмай отырмыз, дейді бас банкир Данияр Ақышев. Енді ұсынып отырған міндеттелген сақтандыру туралы заң жобасы сапаны арттырып, сақтандыру қызметтерінің құнын төмендетеді. Қазақстандық туристерді қорғау аясында заң жобасы туристердің мүлікті қызығушылығын міндетті сақтандыруды қарастырады. Сақтандыру туроператорлар арқылы бір бағдарлама бойынша жүзеге асады. Ол жерде туристтің өміріне, денсаулығына зиян келтірген жағдайда тәуекелдер де қарастырылған. Сақтандыру құны қымбат болмайды, күніне 340 теңге. Ал сақтандырудың орнын толтыру 3 миллионнан 17 миллион теңгеге дейін есептелген. Қазіргі кезде туристер сақтандыру төлемін шетелден қайтып келгеннен кейін және соттың заңды күшіне енген шешімі бойынша алады. Сақтандыру оқиғасы басталғанда турист шет елде қорғалмайды. Туристтің сақтандыру төлемін алу құқығы пайда болатын оқиғалардың толық тізбесі жоқ. Зардап шеккен туристтің мүддесін қорғау үшін сақтандыру өтемінің сомасы да бірдей емес. Сондай-ақ ұлттық банк төрағасы онлайн сақтандыруды енгізу жоспары бар, дейді. Бұл сақтандыру агенттіктеріне бармай-ақ келісім шарттарды интернет арқылы жасауға ыңғайлы. Қолға түсіп тұрған соң бас банкерден теңге бағамының ауытқып тұрғаны жайында сұраған едік. Ақышев қазақстандықтарға бағам ауысқан кезде бірден айырбастау орындарына барып, осылай табыс табудың қажеті жоқ, себебі мұнда ұтылып қалуыңыз да мүмкін, деген кеңесін айтты. Еще раз хочу повторить. Осы нарықта табыс тапқысы келіп жүрген азаматтарға және кәсіп орындағыларға тағы да қайталап айтқым келеді. Бағам ауытқыған кезде бірден айырбастау орындарына барып, осылай табыс табудың қажеті жоқ. Себебі мұнда ұтылып қалуыңыз да мүмкін. Макроэкономикалық жағдай қазір жақсы, нығаюы да мүмкін. Сол кезде қазір валюта сатып алып жатқандар ұтылып қалады. Айта кетейік, доллар мен теңге соңғы кезде жарысқа түскендей. 26 қыркүйектегі таңғы сессияда ұлттық валютаның долларға шаққандағы бағамы 339,54 теңге болды. Әсел Мәбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Алдағы 3 жылда 2 миллион ауыл халқы сапалы интернетке қол жеткізеді деп уәде береді үкімет. Кеше өткен үкімет отырысында ауылды интернетпен қамту мәселесі талқыланды. Ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаевтың дерегінше, Қазақстанның барлық 122 қаласы және шамамен 1200 ауылдық елді мекен талшықты оптикалық желі арқылы жоғары жылдамдықты интернетке қол жеткізіп отыр. Қазір болашағы бар 1700-ге жуық ауылдық елді мекенге талшықты оптикалық байланыс желісін тарту жұмысын қолға алуда. Яғни бұл 2 миллионнан астам тұрғын сапалы интернетке қол жеткізеді деген сөз. Ауылды интернетпен толық қамту цифрлы Қазақстан 2020 жобасы арқылы алдағы 3 жылда жүзеге асырылмақ. Ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаевтың есебінше, жобаның нәтижесінде 2021 жылға дейін ұзындығы 24 мың шақырым талшықты оптикалық байланыс желілері тартылады. Бұл жергілікті атқарушы органдар мен мемлекеттік органдардың құрылымдық бөлімдерінің интернетке қолжетімділігін қамтамасыз етуі тиіс. Айта кету керек, жоба мемлекет пен жекешелік әріптестігі бойынша іске асырылмақ. Бұл ретте мемлекеттік органдардың байланыс қызметтерін алдағы 10 жыл бойы кепілді тұтынуын қамтамасыз етуде қарастырылып отыр. Интернетке секундына 20 мегабитке дейінгі жылдамдықпен қол жеткізу қамтамасыз етілген. Шамамен 2000 мектепті интернетпен қамту және денсаулық сақтау мекемелерінде жергілікті мемлекеттік органдарда да 1200 нүктеге қосу жоспары бар. Болашағы бар 1700-ге жуық ауылды елді мекенге талшықты оптикалық байланыс желісін тарту жұмысын қолға алуда. Яғни бұл 2 миллионнан астам тұрғын сапалы интернетке қол жеткізеді деген сөз. Жобада қамтылатын ауылдардың тізімі ұлттық экономика министрлігімен бірлесе отырып анықталуда. Жалпы бұл жоба 18-20 жылдар аралығында жүзеге асырылады деп жоспарланып отыр. Цифрлы Қазақстан 2020 бағдарламасы қала мен ауыл халқының өмір сүру сапасын теңдестіру үшін қажет. Енді ауылдағы кәсіпкерлер де ісін дөңгелету үшін электронды қызмет түрлеріне қол жеткізіп, экономиканың дамуына үлесін қоспақ. Ал ауыл мектептері мен медициналық мекемелер үшін интернет арман емес, күнделікті қолданатын ісіне айналмақ. 2400 школ и 2600 больниц подключены. 2400 мектеп, 2600 аурухана кең жолақты интернетке қосылған. Бұл жоба осыны одан әрі дамытуға мүмкіндік береді. Тағы ауылдарда 2200 мектепті, 1700 аурухананы интернетке қосуға болады. Бұл электронды білім беру, электронды денсаулық сақтау қызметтерін ауылдықтарға да көрсетуге мүмкіндік береді. 4 миллион тұрғын электронды қызмет түрлеріне қол жеткізеді.
Бүгінде халықтың 72% интернетке қол жеткізген. Әзірге интернет көп жағдайда бос уақытын өткізу үшін пайдаланылуда. Жақын уақытта қазақстандықтар интернетсіз қадам жасай алмайтын болады. Тұрмыстық қызмет түрлері енді интернет арқылы жүзеге аспақ. Билет алсаң да осы интернет арқылы қол жеткізесің. Оған қоса бүгінде қоғам әлеуметтік желіге бет бұрғаны тағы бар. Әсел Мәбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы, студияда Сергей Уланов. Спасибо, Жадыра. Уважаемые телезрители, в прямом эфире телеканала ТДК 42, дневной выпуск новостей. В студии Сергей Уланов. Здравствуйте. Сегодня в Уральске с трассы слетела «Газель». ДТП произошло около 8 утра на трассе Уральск-Саратов. Как рассказал водитель «Газели», он ехал со стороны поселка Деркул в Уральск и, совершая обгон, не справился с управлением. В этот же момент автомобиль BMW, ехавший позади, также пошел на двойной обгон. По встречной полосе ехала фура. В этот момент BMW подрезала «Газель», чтобы уйти от столкновения. Водитель повернул вправо. Не справившись с управлением, автомобиль слетел с дороги и перевернулся. Закон, запрещающий носить школьницам платки в учебном заведении, обсудили в Уральске. Большинство родителей считают это неправильным и говорят, что каждая школа должна принимать собственные решения в отношении внешнего вида школьников. А утверждать это на законодательном уровне не есть правильно. Но закон есть закон, и с этим не поспоришь. А те, кто не согласен и пренебрегает всеми правилами школы, может даже быть оштрафован. Все подробности в вечернем выпуске новостей. Мы должны поставить вопрос таким образом, когда ребенок идет в школу, мы должны понимать, что ему нельзя краситься, допустим, носить пирсинг. Серьги, да, пирсинг и так далее. Поэтому мы должны понимать, что это не только, так скажем, ущемление в кавычках веры человека, но есть другие там особенности. Поэтому нельзя принимать, нельзя принимать в штыки, что их ущемляют верующие граждане. Налог на имущество и землю жители Западно-Казахстанской области могут оплатить в следующем году. Ранее ежегодно налоговые органы вручали физическим лицам уведомления о суммах исчисленных налогов на собственность. Однако в этом году уведомление о суммах налогов за 2017 год налоговыми органами не будет направляться. Как выяснилось, это связано с изменениями, внесенными в налоговое законодательство Республики Казахстан по переносу сроков уплаты налогов на имущество и землю. Если раньше физические лица должны были уплачивать налоги на собственность до 1 октября отчетного года, то есть за 2016 год уплата производилась до 1 октября 2016 года, то с 1 января 2017 года для удобства физических лиц срок уплаты перенесен на один год до 1 октября года следующего за отчетным. То есть налоги за 2017 год нужно будет платить до 1 октября 2018 года, за 2018 год до 1 октября 2019 года. Высокоскоростной интернет появится в большинстве сел Казахстана. Об этом стало известно на заседании Кабмина. К 2020 году в Казахстане планируется охватить высокоскоростным интернетом 1700 перспективных сел и достичь показателя, при котором более 2 миллионов человек будут иметь доступ к услуге. В остальные села, а это порядка 4000, планируется провести интернет ориентировочно с 2020 по 2025 год. Подробнее расскажут наши столичные корреспонденты. Проект будет реализован через ГЧП. Со стороны государства поддержка будет долгосрочная гарантия потребления. Предполагается, что инвестор, который выиграет конкурс, будет поквартально вводить сети в эксплуатацию в течение 3 лет и обеспечит сетями все плановые населенные пункты. Причем сети останутся на его балансе. Но несмотря о разговорах о конкурсе, к трибуне почему-то пригласили главу Казахтелекома. На рынке эта компания пользуется доминантным положением, а до недавнего времени была монополистом. Несмотря на то, что компания получит еще 4 миллиона клиентов, в обмен на инвестиции Казахтелеком хочет твердый тариф в течение 14 лет. Если текущий смотреть, то мы покрываем около 9 миллионов человек цифровым широкополосным доступом в наших населенных пунктах. Если мы реализуем данный проект, который мы сейчас проговариваем с МИКом, мы покроем более 4 миллионов человек сразу высокоскоростным интернетом, не говоря о тех госорганах, которые выступали и уже подключение которых будет осуществлено. Но для нас важны в первую очередь критерии, это тариф. Для нас важен форвардный тариф на 13 лет, который нам даст возможность постоянно чувствовать себя уверенно для того, чтобы инвестировать средства.
Благодаря программам «Цифровой Казахстан-2020» будет устранено цифровое неравенство между качеством жизни в городе и в аулах и повысит занятость населения в наукоемких отраслях экономики. В некоторых странах этот рынок дает более 8% ВВП. У нас можно достичь хотя бы одного. Наш ВВП составляет примерно 200 миллиардов долларов, то есть прибавка могла бы составить 2 миллиарда долларов в год. Это только от увеличения скорости широкополосного доступа для бизнеса. Кроме того, к интернету подключат 1700 перспективных аулов. Планируется подключить почти 2000 школ, массу учреждений здравоохранения и местные госорганы. 2400 школ и 2600 больниц подключены к широкополосному интернету. А этот проект еще позволит увеличить это количество и подключить более 2200 школ и 1700 больниц сельских населенных пунктов. И это даст возможность и оказывать услуги электронного образования и электронного здравоохранения для данных населенных пунктов через соответствующие учреждения. Кроме этого, более 4 миллионов жителей в рамках реализации этого проекта позволят себе, точнее, будут иметь возможность подключиться к электронной коммерции, подключиться к благам цифровой экономики, к государственным услугам. Но пока на сегодня к интернету имеет доступ 72% населения. Интернет в целом используется у нас для досуга, но уже в скором времени следует ожидать прибавления в ряды часто используемых площадок бытовых сервисов, от покупки билетов до интернет-банкинга. Кроме этого, пользователи также активно отовариваются в сети, однако покупки осуществляются в основном за рубежом. Бауыржан Шаяхмет, Ганизат Оспанов, телеканал ТДК 42 из Астаны. Инспекторы дорожного движения начали эвакуировать брошенные транспортные средства. Зачастую их бросают во дворах жилых домов или на обочине. Такие автомобили не только занимают парковочные места, но даже представляют опасность для детей, которые используют эти машины для игр. Инспекторы сообщают, если в вашем дворе несколько месяцев стоят чужие машины и владелец не объявляется, то вы можете позвонить по телефону 102 с заявлением, что в вашем дворе находится бесхозное транспортное средство, после чего приедет эвакуатор и транспортирует автомобиль на платную автостоянку. Сегодня на дороге, ведущей в поселок Деркул, мы убрали транспортное средство, которое эвакуируют на платную стоянку. До того момента оно будет там находиться, пока не найдется законный владелец, который оставил данное транспортное средство. И в дальнейшем, предоставив все документы, конечно же, сможете его забрать. Дорогу на Зачаганск в Уральске откроют 28 сентября. Ранее сообщалось, что дорога по улице Жангирхана будет открыта 27 сентября. Однако это оказалось невозможным, так как работы по ремонту дороги были приостановлены из-за отсутствия асфальта. На заводе был простой из-за перебоев с электричеством. Нужно отметить, что с 23 сентября жители Зачаганска вынуждены ездить в город по Саратовской трассе через поселок Селекционный. Люди возмущены, так как образуются огромные пробки, и из-за этого они опаздывают на работу, а дети в школу. К тому же за эти дни на этом участке дороги произошло несколько ДТП. И в завершении выпуска коротко о погоде. Сегодня, 27 сентября, ожидаются дожди и усиление ветра. На большей части Казахстана ожидаются дожди, передает Казгидромет. Только на востоке, юго-востоке и севере осадков не предвидится. В западно-казахстанской, актюбинской, акмолинской, костанайской, карагандинской и восточно-казахстанской областях ветер усилится до 15-20 метров в секунду. В жамбылской, южно-казахстанской и казалардинской областях ожидается ветер аналогичной силы. В Алматы переменная облачность без осадков до плюс 20 градусов. В Астане облачно без осадков до плюс 10 градусов. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Спасибо за внимание и до встречи в следующих выпусках.